Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Абай және мен қасымда Жалғас және Нұрлыбай. Ассалаумағалейкум достар. Ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Қалайсыздар достар? Сіздермен бірге мен Нұрлыбай. Кеттік онда, поехали, let's go. Сіздер үшін маңдай теріміз төгіп, Радужный друзья ойнайын деп жатыр. Кіріңдер ей бүкілдерің. Нұра кірдің бе? Нұрлыбай кірді, Жалғас кірді. Все. Перелез через забор дейді. Басталмастан бұрын лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер, төменде тұрған подписаться деген қызыл кнопканы сұрғылтып жіберіңіздер. Ой бой. Тыныш. Жалғастың өйстіп тиктокқа беріліп кететін кезі де бар, е? Это мой район деп жүрші, Жалғас. Это мой район. Ал кетті ал. Это мой Жалғас. Ой бой. Пропустить бассыңдар ма? Қазір басам. Қазір басам мен де, все. Мына да бір пропустить шығар. Опа-на, кім жүгіріп келе жатыр мынау? Мен де бастым. Так, мынау шал не істеп жүр, е? Оңбаған. Проклятый мере безопасности дейді. Оқығыларыңыз келсеңіздер. Оқып алыңыздар, тоқтатып, пауза қосып. 8. Что? Дейді. Какого хрена дейді ма? Что ты здесь делаешь дейді. Бекзата сезім дейді. Тақыр басып қой. 10 адам кіріп кетті. Не сұр болып тұр шал. Я уверен, что вот почему бы вам всем не помочь мне найти, дейді достар. Свет сос каждый день парк есть один дейді. Түсінбей отқандарыңыз, түсінбей отырыңыздар. Тоқтатып переводчикпен аударып алыңыздар. Мынау, біз мынау айтпақшы достар, Радужный друзья 2. Біз бірді түсіргенде жақсы, достар. Жарайды, сосын түсіреміз. Жақсы, осыны өтіп алайық. Біз білесіздер, ботпыз. Біз ботпыз, білесіздер. Бірінші рет ойнап жатырық. Радужный друзья дегендерді көп ютуберлер түсіріп кетті. Так, кеттік. Өлмейге. Біреуміз өлсек, сразу шығамыз. Достар, бағана біз түсірген видеоны қарап лайктарыңызды басыңыздар. Арнаға тіркеліңіздер, достар. О, қаш, қаш, қаш. Банана дедім, біреу жоқ. Банан алмай ма? Хорош. Қаш, қаш. А, чё, деп ше? Вообще қорықпаймын, мен ұста алмаймын да? Ұстап алмадым ба? Мен қорықпаймын бүгін. Так, біз осындай лампочкалар табу керек екенбіз. Сосын тағы мен. Опа! Мынандай зат тауып алдым. Мынандай зат тауып алдым. Же, мына жоқ. Так, түсейік. Дым жоқ. Мына жақта тығылатын жер еді. Базар жоқ. Мына біреу бар еді қада. Жоқ қой. Өлең жоқ жері, авторский право беріп кетпесін. Жүгір, жүгір, жүгір. Кішкене қосып қояйық. Қаш. Все, достар, так. Сонда мыналарға салып қалмауымыз керек па? Қос. Жүгір, қаш. Мынау лампочкалар екеуі қана тапқан ба? Қаш, не істеп тұр? Мен вообще таппадым мен. Кетіп қалуым мүмкін. Қаяқта лампочкалар? Біреулер, достар, сақтап жүрді, қараңдар, көрдіңіздер, ұстап алыпты. Қазір ол апара жатыр. Кет, келе. Көктесейін ба? Мен мына жақта. Қой. Мен біреуін қайда екенін 7-12 болды. Е, мына жасыл жүр. Мен болса біреуін де тапқан жоқпын. Сен жалғыз таптың ба біреуін болса? Біреу таптым. А, мен де біреу таптым. Уже 18 болып кетті уже. Блин, кажется, лабиринт жаққа кеттім. Так. Қорықпаса болды. Ой, кіре алмай қалды анау. Мен қалдым. Жігіт. Жігіт. Біреуін алып алу керек. Нұрлыбай. Нұрлыбай өліп қалыпты. Мынау не? О, мынандай зият тауып алдым, достар. Мен форсаждағы абаймын ғой, білесіздер. Ух, екеу таптым, қазір. Таза боламын. Все. Тағы да өліп қалсам қазір. Шайға ақырындап бар. Жүгір. Жаңа ғана көк ұшып кетті, иә? Так. Жалғас та өлді ма? Просто екі жақтан кеп қалды да. Абай анау лабиринт жаққа баршы. Жосбеттің жоқ, анау артында. Мынау ма? Жоқ, жоқ, анау. Мынау? Иә, иә, сол. Иә. Сол жақтан қазір сарысы бар әлі. Сарысы? Міне, бүйтіп сразу. Білем, қол мынау. Ойбай! Сол жақтан да. Қол ғой. Айт, мына жақта отырып жүру керек, мен білсем ше, достар. Жарайды, ал. Екіншісін көрейік. Кеттік. Екіншісіне көрейік, достар. Қиын болды. Иә, достар, жаңа үшеуміз де өліп қалған болатынбыз. Мен әдейі өле салдым. Ой, мыналар баста кетті. Кіріңдер, кіріңдер. Менде просто екі жақтан қысып қалды, көкпен жасыл. Мен вообще өлген жоқ негізі. Мен әдейі ете салдым. Масу. Лабиринтта қол жүреді екен, достар. Соны ұмытпаймыз. Просто жаңа екеуінің алғысы бар. Екі жақтан қысып қалды. Мен коробкамен жүрдім ба? Мен коробка бар екен менде жаңадан. Радужный друзьяның үшіншісі бар. Маған берген жоқ. 102 дейді. Үшіншісі бар. Радужный. Қарсы сатып алуға болады. Так, Вика деген біздің топ подписчигіміз маған запрос ұстап жатыр екен. Білмеймін, жазыңыздар комментарияға, мынау менмін деп. Ал әзірге мен бұны қабылдамаймын. Подписчик. Тек неңді басқан жоқпын мен, бірақ не үшін. Ал кеттік. Енді ғана бастып отырық біз. Ерте өліп қалма. Ерте өліп қалма. Біз осы ютубта енді ғана басып отырық. Негізі баяғыдан бармыз негізі, вообще болыппыз негізі. Менде жоқ. Мен де баяғыда бастағанмын енді. Жоқ болып кетті ғой аккаунт. Менікі де жоқ болып кетті. Пропустить. Ой, біз үш-ақ адамбыз ба не? А, жоқ. Үшеуміз ғанамыз ба? 15 адамды... А, бүкіл бар ма? Аналар жоқ қой. Жә, өзіміз бас береміз. Сеске барып қалды. Зато өзімізге күшті қатпайды біреуімізде болса. Менде қатып жатыр. Жаңа нормально болып тұрып еді, достар. Көк келе деп айқаңдаршы. Мынаның ішінде біреу жоқ екен. Біреуін тауып алдым. Біреу таптым мен. Тамам, тамам. Ерте өліп қалма. Таусын шығар, иә. Екеу тұр. Қойш, базар жоқ. Біреуін алдым. Жасылды көріп тұрмын мен. Үші вені ғана таптым. Так. Жасыл не істеп жүр? Не осы жасыл бізде? Ебать, білгенін істеп жатыр. Күтемін бізді. Күткен өлсем, мен жаңа өлдім. Қой. Саған бір өлдім бе? Жаңа өлдім ғой. Так, достар, мен кімді қараймын? А, жат, айттым ғой, мынау қолда отырып жүру керек қой. Так, мен Жалғасты көріп отырмын. Жалғас не істеп жүр? Жалғас төбелесейін деп жүр ғой мынау жасылмен. Жалғас төбелесейін жасылмен. Нұрлан, сен де өлесеңші, Жалғас өле салды. Хорош, Жалғас. Қорғады біздің немізді. Соны, мен қойып болсын. Өзіммен өзім. Нұрлан, Нұрлан өлші деймін. Аха, давай, давай. Біз баса береміз онда. Жалғас мынаны нетейін. Нұрлан төбелесін деп жатыр, және де ұсталып қалды. Кел тастау. Ей, кетші, Нұрлан. Ей, бол, бол, бол. Болды ма? Отыр. Отыр. Нұрлан, қош. Болды. Достар, короче, тағы соқтық кеттік. Кімнес? Жалғасың ма сонда? Жоқ. Енді. Жүке. Let's go. Стикмен деген біздің топ подписчигіміз жүр екен аяқта. Мансу, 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 Мансу. Міне, Мансу үйге болып жатыр. Мына қазір Таза Мансу үйге болып жатыр. Видеомыз 10 минуттай болып кетті. Ең достар, балықтар жоқ. Негізі ана топ болып. Айттым ғой, біз ботпыз деп, ботпыз біз. Топтасын шүрікші бірге. Жан жаққа шашыламай. Сен жан жаққа шашылып кет. Қайда? Жарылып кет, жарылып. Кеттік, достар, поехали, let's go. Поехали, жал. На, на. Неме, неме, қатып қалды осы. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Үй, 8 адамыз ба? Немеге адам азайып отыр барған сайын. Қайда? 7, 8. 8. Басталды. Кет, поехали, let's go, достар. Кет, поехали. Let's go. Let's go. Кет, кет, кет. Мына мен шарт болдым. Көк келе жатыр. О, көк келе жатыр, айттым ғой. Қашыңдар. Жалғыз, қаш. Өлме. Тағы өліп жүрмеші. Жоқ, қаш. Қаш, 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 қаш. Артынан келе жатыр ана. А, мынамен, мынамен жалғыз кел. Все, біз қауіпсіз жердеміз. Сен анау есік... О, біреу таптым. Так. Немене апарып қоймайды. 25 дейма. Сондай бөліп қойды екен. Тапсақ, бірден апарып қояды. Так, екеу таптым. Мына жақта алдында жасыл. Үшеу таптым. Көріп отқандарыңыздай, достар. Бүкілі чики-чики, достар. Не, коробкада жүр бүкілі. Бірігіп жүреміз дедік қой. Мен үшеу алып келе жатырмын. Жалғасы жүр ғой аяқта. Все, мәңдерей подарок сендерге. Лабиринтқа кірейік. Кіре берсін. Мә, лабиринт, лабиринт. Лабиринтте отырып жүру керек. Деп ойлаймын енді өзім. Уф, міне отырып жүру керек. Міне қара, қол жүр, көрдің ме? Ұстамайды бізді. Тұрма, вообще тұрма, жалғыз. Көріп ал. Дым жоқ па? Дым жоқ екен. Шық. Давай, жалғыз, айыртса. Тұршы, жалғыз, тұр жүрші. Так. Все. Так. Осы Виталина деген біздің топ подписчигіміз жүр екен. Міне несі түске кетіп. Жасыл қара жорға жүр. Жасыл қара жорға жүр. Тура мен жаққа келсем бітемін. Сен айтасың. Қара жорға тура мен жүрдім. Так. Көк қайда енді? Мынау үйлердің ішінде болмаса жоқ. Қаша алмаймын мен. Біреу алдым, біреу алдым, біреу бар менде. Так. Кетіп. Дым жоқ мына ішінде. Кеттік, ана ішінде дым жоқ. Көк жүр. Мен де біреу алдым. Мынау не істеп жүр? Жүрсей? Қойыңдаршы мына аяққа бүкіл. Өліп қалды ма енді? Бісміллә деп ақырын-ақырын барамыз. Петрушка Хома деген біздің топ подписчигіміз ұсталып қалыпты. Ойбай, басқа келсе. Мынау не ғой, әлі қара жорға билеп отыр. Мені қара жорға бітті. Кеттік. Достар, аттракцион бар екен ондай. 3. Біздің реакциямызды көреміз. Ал, бисмилля. Мен уже оқып мен базар жоқ мен. Атмосферадан. А, деп өтірік шошып кетсең. Аттракцион бар екен. Екі аттракцион бар. Колесо обозрения. Біреуі, біреуі лифт, короче, осындай. Қайда жоқ болып кетті? Немене? Кім мына көктерді алмай жүрген? Алып салмай ма тез-тез енді? Қолында бар ма екен анау? Көп бар ана. Мынау уат деген бе? Барсай сен. Бостық адам босқа жүр. Қазір жоқ болып кетті. Ерігіп. Сол бүкіл шашырап кетеді. Қара жорға билеп отыр. Бош. Мынаның кесті екен ғой. А, міне болды, қойды ғой деймін, Қаш, қаш. Жігіт. Қара жорға билейінші. Ешқандай. Жоқ, анау ақырын келе жатыр. Қаш, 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 қаш. Дыбыс болмасын. Жалғыз саған билейсің ба дейді. Қара жорға. Жүріп қолым дегенше. Төрт ақ лампочка қалды. Короче, мына жақта берейінші. Мына жақта Ана да жақта бар екен. көк. Анау артта келе жатыр. Айқындап. Мә, ұсталып қалдым деп айтпаймыз, короче. 21. Алдымызда анау бар әлі. Қалғаны анада қойдым. Жаңа сендер айттыңдар ғой, көп бар деп. Қолында. Жоқ, ол қойды ғой деймін. Қойған жоқ бәле. Төртеу ұстап жүр ма сонда анау? Пинг болып қалды анау анда. Ох! Көк мен Нұрлы қаш. Көк келе жатыр аттан. А, все, все. Анау Все, все. пинг болып қалды анау, Қашпа. пинг анада. Анау. А, міне, уат, уат, міне. Жасыр міне. Жүр міне. Жүр. Мына жаққа жүрші. Лампочканы қойшы, міне мына жақта жүр. Форсажда жүр. И коробка болып жүр. Нұрлы мыналар не істеп жүр әлі? Уат деген біреу жүр. Мына жақта өйстіп секіріп кететін не бар ғой. Жүрмес. Қайда анау уат? Опа, О, машина. мен таптым. Машина. Бар бір. Бар біреу. Қара. Класс, машина. Екеу ақ Ой, қалды. анау менің артымда. Опа, 23. Өлмей жалғыз. Жаңа 21 болып тұрған. Енді екеу ақ қана қалды. Қойшы, давай, уат, уат Мен қояды. Уат қой. Мен қазір біреу Егер апарамын. уат та жоқ екен, прикинь. Мен қазір біреу апарамын. Міне жалғыз кел. Енді біреу ақ қалды ма? Ол қайда енді біреу? Біреудің қолында ғой онда. Менің қолымда емес. Менің қолымда дым жоқ. Біреу ғана қалып тұр ше. Ей, Қайдасың жалғыз? Көк қол келе жатыр. анау арт лабиринтке келмеңдер мына жаққа. Көк кім жүр? Көк жүр ма? Көк келе жатыр. Подсказка Өліп қалдың ба не? болған жоқ қой. Оған бағана бір подсказка Көрініп берген. тұратын подсказка. Мен ойымша сол уақытта. Вай, уатта емес. Қасына барды ғой да. Дым жоқ уатта. Мен қазір мынау жасыл шықпаса ғой. Мына, мынаны іштегі не шығар онда? Ой, бұл да қасқа. Машина деген. Смачок. Ой, Правым бар. смачок біреуде. Е, как біреу. Мына жақта бір лампочка тұр. Біреуде ол. Ох, маған келе жатыр ғой. Крыса. Қаш, қаш, қаш. Көк келе жатыр менің артымнан. Қаш, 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 қаш. Бәрі қаш. Ойын соққа кіріп кетті. Ой, мен қайдамын өзі? А, жалғыз. Смачок біреуде. О, достар. Бұл лампочкалардың. Ух, мынау кім? Анау Ар жатшы. аяғына кім? қарағанда кімге ұқсайды? А, жаңағы. Құс қана. Иә, құс, анау вертолет не жалға Ой, барған мен анау. өз біреуін таптым. Так. Ух, анау келе жатыр. Қаш, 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 қаш. Так, конца өте алмаймыз ау, серияда ше. Ұтыламыз менің ойымша. Жігіт. Қызылды немене сыртқа шығып қойған? Сол. Мына құс келеді. Ё-моё, тура менің жанымда. Жігіт. Құс жүр. Е, Енді неге ше бізге коробкамен жүре беру керек? Қозғалмай. Қозғалмай кеттім. я скорость. Я Бір біреу бар. скорость. Біреу мініп кетті. Вообще не тему жүрмін. Мен қазір мені алып кетпесе. Так, біреуін алып жіберейін енді. Мә, мә. Біреуін таптым мен. Көбі бір түрлі ма? Көк те бар ғой, стресс па, депрессия ма? Алып қалуға болады достар. Ей, құс жүр, құс жүр. Жігіт. Алып кеткен жоқ. Байқаңдар, ей. Әркез сабыр сақтаңдар. Мен жақта жүр мынау. Мен жақта жүр. Кім? Құс. Коробкамен істесең көрмей ма, Нұрлай? А, Нұрлай? Иә. Жүріп жүрсең коробкамен. Алмайтын шығар ғой. Жігіт. Қазір өлсем бар ғой, аяқтаймын. Жалғыз байқа, құс жүр. Ой, өліп. Ұсталды ғой, жалғыз. Ананы бар. Жалғыз қаш кет. Все, қаш жалғыз. Аяқта. Көк келе жатыр, көк келе жатыр. Біздің артынан. Біздің артымыздан. Қаш. Жаңа ө деп атты ғой. Құстың ұясы. Өлген жоқсыңдар ма? Жоқ. Ай, хорош. Действительно нормально. А, ух, құс, құс, қара. Жалғыз. Құс ұясы. Мә, құс жүр ғой. Ана, көрдім, көрдім. Айттым ғой, мынау бір бәле жалғап алған. Қараңдар, достар. Обзор көрсетейін ба құсқа? Не жалғап? Міне қарашы. Ойбай, мынау маған келе жатыр. Жалғыз, қаш, қаш. Кесе жалғыз мен жаққа. Ух. Нормально жалғыз. Неге мынаны қазір мені алып кетсе болшы? Алып кетсе, қазір біреуіміз болсын өлсек, шығамыз, короче. Видео аяқталды, өйткені көп уақыт болып кетті. Түгірі келді бізге тез. What? Мә, what деген анау қыз ғой жаңағы, білесің бе, жалғыз? Мынаған қарайықшы. Көк жоқ па? Көк болып тағы қуалап өліп қалып. Өлмеңдер деп енді іштерінен тілеп отырмын енді. Ух, Нұрлай екен ғой мынау. Артыңда ешкім жоқ па, Нұрлай? О, мен біреуін таптым. Ух, бар екен ғой Нұрлай. Көк келе жатыр. Қаш, Нұрлай, көк келе жатыр. Тығыл анау канализация ма? Ұсталып қаласың әйтпесе мынандай жүрсің. Қаш. Все, қаштым. О, біреу таптым. Қуанып отырмын мен де кәдімгідей. Басын ұтсақ болды. Или до конца ма? До конца емес, до конца өте алмаймыз. Мә. Жалғасты ұстап. Ы? Жакем просто алмадым. Алдында ешкім жоқ болмағанша жан жағыма қараймын, бір қаласам. Алдынан атып шығады. Ой, мынау маған қанша келе жатыр. Жасырын осыны. Қайда? Отыр, отыр, отыр. Сары, бір бәле айтайын ба? Мен сенен қорықпаймын. Короче, жалғыз не істеп жатсың? Қызға сын қалмайсың ба? Жоқ. Сен қыздың жанында жүрсің ғой. Шынында екенсің ғой. Ол вообще не тема жүр ғой. Кел сосын. Абай қаяқта? Мынау ғой, не абай? Мен жақта бәрі жүр. Ой, мен ешкімнен қорықпаймын, достар деп айтпаймын. Павлин ба, немене мынау? Немене білемін мынау? Бәрі ғой, тұра алмай қалды. Нұра, біреу сенде ма? Мен жүр ғой. Жігіт. Мен сары. Бір бәлтен, сенен қорықпаймын мен сары. Көк келе жатыр ма жақтан? Көк. Нұра, өйстіп қашып кетуге болушы еді жаңа. Бірақ анау арттан келуші еді құс. Ұстап алды ма, Нұрлай? Әне тұр ғой бір көк, Нұрлай. Сенде емес қой бір көк. Маған бәрібір өлсем өлем. Біреу әне тағы біреуде тұр ғой. Сен қолыңда жоқ. Не сен екі жыл істеген жоқсың. Видео ұзақ болып кетсе, ренжімеңдер. Ойбай, не істеп жүрсің қара жорға билеп? Сол жағында ғой. Міне мына жақта тұр ғой көк көмек болып. Оң жағында. Міне. Хорош. Ал қазір аяқтаймыз. Осыны қараймыз, видеоны аяқтаймыз қазір. Нұрой, міне менде қолымда. Алдым, қақасы алдым. Бәрін алдым, артымен. 8 мартымен. Сол, алдымен, артымен, 8 мартымен дейді. Ал Өкінішке орай, осымен бәрі бітті. Тұрдың, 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 тұрдың. 5 монета бер, достар. Ал, достар, осымен видео аяқталды, достар. Бүгін біз до конца өте алмадық, иә, ренжімеңіздер, бірақ келесі серияда өтеміз. Ал ендеше сау болыңыздар.